қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Жадыра Жандарбек қызы. Қысқы санаңды жаз сайла, бұл халық даналығы. Жаздың жайма шуақы күндері бұл уақытша әрі жылдам өтеді. Қыр астында қарлы қыстың ызғары сезілер күн алыс емес. Ал сол ызғарлы күндерге біздің әлеуметтік нысандар дайын ба? Қыстың көзі қырауда, құбыр жарылып, сусыз, жылусыз, жарықсыз қалып қойған кездер болған. Ол қателіктер биылғы қысты қайталанбасына кім кепілдік береді? Батыс қазақстан облысының әкімі Алтай Көлгінов облыстың қысқы жылыту маусымына дайындығын пысықтап өтті. Жалпы облыс бойынша аймақты жылыту маусымына дайындау үшін 7 миллиардқа жуық қаржы бөлінген. Соның ішінде 300 миллиондай қаржыға әлеуметтік нысандарға отын сатып алынады деп жоспарланып отыр. Одан бөлек нұрлы жол бағдарламасы арқылы бөлінген қаржыға су, жылу тартатын құбырлар ауыстырылып жатыр. Қысқы маусымға дайындықты тілге тиек еткенде алдымен білім беру ұйымдары мен денсаулық сақтау ұйымдарының дайындығы бірінші орында пысықталады. Бүгінгі таңда демонтаж жұмыстары 100% орындалды. Қазір уақытта жұмыстарына жүргізуші кесенеге сәйкес. Күндізілік кестеге сәйкес жұмыстарының аяқталуы 2016 жылының қараша айында қарастырылған. Жобаны іске асыруға қарастырылған қаражаттар игеру бекітілген қаржы жоспарына сәйкес жүзеге асырылды. 2016 жылы денсаулық сақтау басқармасы мен облыстық медициналық ұйымдар қысқа мерзімде жұмыс жасауға дайындау туралы іс-шаралар жоспары жасалып бекітілген болатын. Денсаулық сақтау саласының нысандары да бүгінде дайындықты бастап кеткен. Бүгінде нысандар жылыту маусына 67% дайын, деді басқарма басшысы. Қазіргі уақытта 248 миллион үстіндегі қаржыға денсаулық сақтау нысандарына күрделі жөндеу жүргізіліп жатыр екен. Ал 2 миллиардтай қаржыға 13 білім беру мекемесіне күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Бір өкініштісі, жұмыс күшінің аздығына байланысты кейбір білім беру нысандары уақытында аяқталмай қалуы мүмкін. Қазіргі таңда аудандық білім беру бөлімдерінің берген мәліметтері бойынша Орал қаласында 30-ші Орленок, Зеленов ауданы Переметный және Теректі ауданы Приречный орта мектептерінде банағы медигерлердің тарапынан жұмысшы күшінің аздығы тартылу себебінен бірінші қыркүйекке аяқтамау қаупі болып отыр. Аймақтың жылыту маусымына дайындығын пысықтаған аймақ басшысы орын алып отырған олқылықтарды жоюды тапсырды. Ал коммуналдық мекемелер өзінің жұмысын тиісті дәрежеде атқарды. Қазір айтқан кемшіліктердің бәрін біз уақыт бар әлі. Қазіргі уақытта уақыт бар. Жылыту маусымына дейін біз жұмысты бітіруіміз қажет. Жиын соңында барлық саланың мамандарына тиісті тапсырмалар беріліп, қысқа мерзімде жұмысты аяқтау тапсырылды. Енді кәсіпкерлерді негізсіз тексерістер мазаламайтын болады. Бұл туралы құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі басқарма мамандары айтады. Айта кетелік, ағымдағы жылдың 1-ші қаңтарынан бастап республикамызда кәсіпкерлік кодексі іске қосылған болатын. Кодекстің қабылдануының негізгі мақсаты кәсіпкерлерге өз бизнесін нормативті құқықтық актілерге сәйкес жүргізу және бағдар алу үшін заңнамамен жүйелеу болып табылады. Ағымдағы жылдың 1-ші жарты жылдығында 2015 жылдың осыған ұқсас мерзімімен салыстырғанда тіркелген тексерістер 19% артыпты. Ал кәсіпкерлерге қатысты тексерістер саны 28% артқан. Барлық кәсіпкерлерге назарына ұсынатын бір жайт, алдағы уақытта бақылау және қадағалау органдарында тексерулер тағайындау кезінде оларды қолданыстағы қылмыстық процессуалдық кодекс негіздерімен тіркеу сотқа дейінгі бірыңғай тексерістер жүйесінде тіркелген негіздер бойынша, немесе прокурорлың келісімделген тексеріс өндірісі туралы талап бойынша тек тексеріске жіберіледі. Орал қалалық сотының үкімімен Гүлжан Алиева 7 жылға бас бостандығынан айырылды. Алайда сотталушының жазасы қарауында кәмелет жасына толмаған баланың болуы себебінен 5 жылға кейінге шегерілді. Сондай-ақ айыптыдан 15 миллион теңге көлемінде қаражат өндірілмек. Айта кетелік, облыстық камералы оркестрдің директоры Алиева жұмысқа жалған 2 қызметкер алып, олардың атынан жалақы мен сыйақыларын алып отырған. Келтірілген залал мөлшері 13 миллион теңгені құрап отыр. Алиева Түржан, Гүлжан Түржан Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 189-шы бабы 4-ші бөлімі 2-ші бөлімімен және 361-ші бабы 1-ші бөлімімен айыпты деп танылып, 7 жылға бас бостандығынан айыру жазасына сотталды. Алайда оны сотталушының кәмелет жасына толмаған, яғни 6 жасар баласының болуына байланысты тағайындалған жаза оны өтеу үшін 5 жылға кейінге қалдырылды.
Облысымызда 7 жыл болмаған дәдін дақылдардың көлемі жиналмақшы. 45 мың гектарға егін салған диқаншылар 100 мың тонны өнім алуды көздеп отыр. Өңіріміздегі егін шаруашылығының хал-ахуалын арна тілшісі біліп қайтты. Өңірімізде бұрын соңды болмаған өнім жиналмақшы. Бүгінде дәнді дақылдарды жинау жұмыстары қарқынды түрде жүзеге асып отыр. 200 мың гектар жерге күзгі егін салған шаруалар бүгінде орташа есеппен 27 центнер жинап отыр. Көш басында Зеленов ауданының шаруалары тұр дейді сала мамандары. Олар 1 гектар жерден күніне 37 центнер өнім алады. Ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы биылғы жылы жер ананың өңірімізге мол өнім беруі жауын шашының көптігіне байланысты дейді. Бүгінгі таңда енді басқасын осы бойынша дәнді дақылдардың жаңа жинау уақыты келді. Бүгінгі таңда біз мынау күздік дәнді дақылдардың көлемі біз осы бойынша 45 мың гектар. Соның жаңа орташа өнімі бүгін 27 центнерден біз алып отырмыз. Жақсы жаңа тауар өндірушілердің алғашқы жаңа егіс алқаптары жаңа 50 центнерге шейін беріп жатыр. Ал бұл енді жаңа мотивация, анау заман шаруашылықтары жаңа өте жақсы өнімдер алып жатыр. Енді бүгінгі таңда біз сол 60%-ға осы күздік дән дақылдарының көлемдерін жинап алдық. Жалпы біздің тауар өндірушілердің көңіл күйлері жақсы. Жағу жанармен 92 теңгеден қазмұнайгаз жаңа осы тауар өндірушілерге осындай бағамен таратып отыр. Қазіргі таңда жиналған өнімдерді зертханалық тексерістен өткізуде. Анықталғаны, бірінші және екінші сортты өнімдер баршылық көрінеді. Уже поступило на комбинат порядка. Комбинатқа 28 мың тонны өнім түсіп отыр. Дәнді дақылдар 1 гектардан 40-45 центнер өнім алынуда. Мұндай көрсеткіш облысымызда көптен болған жоқ. Өнімдерді 20 күндей қабылдап жатырмыз. Бүгінде облыс бойынша 67%-ға жуық дәнді дақылдар жиналыпты. Олардың ішінде 73 мың тоннасы күзгі егін болса, 1 миллионға жуық тонна мал азығы. Облысымызда күзгі егіннен 100 мың тонны өнім алу көзделсе, ал мал азығын 2 миллион тоннадай жинау жоспарланған. Ажар Хамитова, Айболат Жағыппар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Үстіміздегі жылдың 6 ай ішінде Орал қалалық тұтынушылардың құқықтарын қорғау мамандары мен қала ойыншықтарына тексеріс шараларын жүргізіп, тексеріс үшін 5 ойыншық дүкенінен алынған 11 сынаманың барлығынан да таңбалану бұзушылығы анықталған. Аталмыш мекеменің таңбалануға қатысты ескертуін 5 дүкеннің 4-і уақытылы орындаған болса, ал бір кәсіп нысанына әкімшілік хаттама толтырылып, құжат сотқа жолданған көрінеді. Осы ретте сала мамандары балаларға ойыншық сатып алар кезде жасалған ел, импортер атауы, заңды мекен жайы және шыққан жылы ескерілген таңбаланудың болуы міндет екенін ескертеді. Таңбалануы болмаған ойыншық сапасыз болып есептелмек. Егер де жаңа тұтынушыларға бұл қағаздардың декларацияны көрсететін ойынша ойыншықтарын, ол жаңағы ойыншық сапалы болып саналады. Егер де оның арнайы құжаттары болмаса, ол сапасы жоқ ойыншықтар болып саналады. ЕАС-ы деген белгі болу керек, немесе жаңағы баланың жасын көрсететін арнайы таңбалар болады. 0-ден 3-ке дейін болса, ол бір айдан осы 36 айға дейін ол балаға қолдануға болмайды деген мағынаны білдіреді. Қазір қала көшелерінің заман талабы болған бейне камералармен қамтамасыз ету күн тәртібінен түспек емес. Мұндай ақпарды құқық қорғау органдары мәлімдейді. Айталық, биылғы жылы қала көшелеріне қауіпсіз аула бағдарламасы аясында 180 бейне бақылау камералары орнату жоспарда көрінеді. Қауіпсіздік тірегіне айналған бейне бақылау камералары жөнінде Ақбота Болатқызы тарқатады. Батыс Қазақстан облысы ішкі істер департаментіне тиесілі жедел басқару орталығы мен қала көшелері қиылыстарындағы интеллектуалдық камераларды айтпағанда, тұрғын үй аулаларында орналасқан камералардың саны 100-ның үстіндегі көрсеткіш талқындай. Аталмыш аула камералары назарды көп аудартпағанымен, қылмысты қадағалауда таптырмас құралға айналған. Әсіресе тұрғын үй аулаларында жиі кездесетін көлік ұрлығына бірінші кезекте жәрдемдеседі дейді сала мамандары. Новые технологии, инновации. Орал қалалық ішкі істер басқармасы жыл сайын камераларды орнату ісін қарқынды қолға алып келеді. Камера құқық қорғау органдары иек артар көмекке айналып отыр. Негізінен республиканың қай қаласын алсақ та күніне 100-ден астам қылмыс қағаз бетіне түскенімен, оның жартысынан көбі дәйектің аздығынан жабуы күйінде қалып жатқан жасырын емес. Осы ретте жергілікті атқарушы органдардың қаржыландыру аясында биылғы жылы 170 бейне бақылау камерасын орнату жоспарда көрінеді. Игі бастама аула камераларының 70-80% қамтымақ. Бейне камералар өте керекті, себебі
кісі көп жүрген жерде міндетті түрде керек. Контроль болу керек. Я считаю, что правильно устанавливать камеры. Менің ойымша, қауіпсіздік үшін бейне бақылау камераларын көптеп орнатылуы дұрыс деп есептеймін. Бұл адамның кез келген жерде өз қауіпсіздігіне сенімді бола алуына жәрдемдеседі. Қазіргі уақытта қалада қиылысы бар және қарбаласы жиі бақалар көшелерге 72 бейнебақылау камерасы орнатылған. Осы камералардың көмегімен үстіміздегі жылдың 6 айында құқық қорғау органдары 51 қылмыстың ізін ашқан екен. Аталған қылмыстардың көбісі ұрлық, көлікті айдап кету мен ұсақ әкімшілік құқық бұзушылықтар. Мұнымен қоса қаладағы барлық мектептер бейне камералармен толық қамтылғанын айта кеткен жөн. Бейне камералардың көмегіне сауда орталықтары да толығымен иек артып келеді. Предотвращаем кражи, все по горячим следам. Біз өз келушілеріміздің қауіпсіздігін қамтамасыз етудеміз. Бейнебақылау ұрлықтың алдын алуға септігі бар бірден бір құрылғым. Заманауи технологиялардың арқасында әкімшілік пен күзет қызметі тығыз қарым-қатынаста жұмыстанып келеді. Құқық қорғау органдарына істі уақытылы ашуға жәрдемдесетін сәттерімізде жиі болады деп айта аламын. Қоғам тыныштығын сақтауда бейнебақылау камераларының саны жыл сайын арта бермек. Ақбота Болатқызы, Дәурен Сүйінбеев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Әзірге айтарымыз осы, амандықпен көріскенше.